Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін біз осындай творожный пирог пісіреміз. Бұл творожный пирог өте дәмді және өте жұмсақ болып шығады. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Бұл бәліштің құрамы видеоның астында жазылды. грамм онға 150 грамм сары майды қосып, барлығын бір келкі масса болғанша қолмен араластырамыз. Он грамм қопсытқыш қосамыз. 100 грамм қант. Сосын барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Бір жұмыртқа қосамыз. Қамыр илейміз. Салманы әзірлеуге кірсеміз. 350 грамм ірімшік, 2 жұмыртқа, 150 грамм қант, 1,5 ас қасық манка, 1 грамм ванилин, 3 ингредиенттердің барлығы бір келкі масса болғанша араластырамыз. Қалыпты сары маймен майлаймыз. Қалыпқа қамырымызды түсіріп, бір келкі етіп қолмен жаямыз, және бортиктерін шығарамыз. Салманы құямыз. Бәліштің бетіне кез келген жеміс жидектерді қойса болады, немесе тосапты. Менде қарақат тосабы. Бәлішімізді духовкада 180 градуста 35 минут пісіреміз. Біздің бәлішіміз пісті. Енді оны толық суыту қажет. Бәлішті қалыптан түсірудің алдында бірінші жан-жағын пышақтың көмегімен ақырындап босатып аламыз. Енді бәлішіміз оп-оңай шығады. Мінекі достар, біздің творожный пирогымыз дайын болды. Бізде өте дәмді және өте жұмсақ пирог шықты. Егер де сіздерге рецепт ұнаса, онда лайк басуды ұмытпаңыздар және менің каналыма тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Эрика. Күндеріңіз сәтті өтсін!